Ел жаңалықтары. Қаланың инфрақұрылымы, оның ішінде коммуналдық жүйе ерекше маңызға ие. Өйткені қыста жылу таратып, төрт мезгіл ыстық және суық сумен қамту, тазалықты сақтау адам баласына аса қажет. Бұл мәселе Маңғыстаудағы Жаңаөзен қаласында қарқынмен жаңартылып жатыр. Қазірдің өзінде бірқатар жұмыстар атқарылып, қысқа дайындық қамдалып алды. Ілкімді істер туралы тілшіміз Жазира Әбіл. Ұзақ жылдар бойы жөндеу көрмеген жылу құбырлары осы жазда ауыстырылып жатыр. Ештен кеш жақсы. Қазір қаладағы 240 тұрғын үй, сондай ақ балабақша, мектеп және түрлі әлеуметтік мекемелерді қоса есептегенде барлығы 365 нысанның жылу жүйесі жаңартылды. Су құбырларын бәрін ауыстырып жатыр, атап дененің. Бұрынғы элеватор дейтін бәрі орында тұрған зат осылай жасап жатыр. Мына оттардың бәрін жасап жатыр, астарын бәрін ауыстырып. Су өлшеуіш қойып жатыр астына бәрін, мынандай теплочетчик деп бәрін, қанша су келді, қанша кетіп жатыр бәрін, сондай бәрін өлшеп жатыр. Сондай бәрін астын бәрін жаңартып жатырмық енді. 1,6 млрд теңгеге қаланың орталық қазандығы күрделі жөнделіп жатыр. Бұл жұмыс аяқталған соң тиісті сынақ жасалып, комиссия қабылдап алады. Коммуналдық қызмет мәліметіне қарағанда Жаңаөзендегі 18 жылу қазандығы қысқа сақадай сай дайын тұр. 2012-2013 жылдарға арналған жылу маусымына қаланың жылу қазандықтары толық дайын. Мына сыртқы жылу жүйелеріне келетін болсақ, өндірістік аймақта 85% жұмыс аяқталып, 15% жұмысы қалды. Бұны да осы тамыздың 10-15-теріне бітіреміз деп отыр. Осы саладағы мамандардың айтуынша, алдағы қыста мұнайшылардың қаласы атанған Жаңаөзен жылу мен судан тапшылық көрмейді. Жазира Әбіл, Бейбіт Нұрсейіт, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.